ажалдан аман қалған бала. Колумбияда 83 адамның өмірін жалмаған лай көшкіннен 11 айлық сәби тірі қалды. Алайда нәрестенің анасымен және отбасының 11 мүшесі түгел мерт болған. Джозеф Диас есімді сәбидің періштесі қақты ма, әйтеуір бір жарым шақырым лай суды ағып өтіп, құтқарушылардың қолына түседі. Мамандар жұмсақ бесік баланы ажалдан аман алып қалды деп отыр. Қазір Джозефтің өміріне еш қауіп жоқ, ал өңірде құтқару жұмыстары жалғасуда.